Шымкенттік Жайлаубай Қалмырзаев ағын су бармайтын топырағы қонарсыз сары даланы 10 жылдың ішінде жасыл баққа айналдырды. Бүгінде ауыл шетіндегі жасыл қыратта жеміс пен жидектің 10-нан астам түрі жайқалып, мәуелі жеміс беріп келеді. Бос құры игерілмей жатса, ол обал. Жердің қадірін білуіміз керек та. Жайлаубай Қалмырзаевтың жасы 70-тен асса да әлі күнге бағбандықтан бел жазбай келеді. Ата жұртқа қоныс аударып келгенде осы маң не егіске, не тұрғын үй салуға жарамсыз төбешік болатын. Еңбекқор отбасы жабылып, жерді игеруге кірісті. Құнарсыз топыраққа тыңайтқыш төкті. Тұқымнан көшет өндірді, ағаштарға сатып алып, су құйды. Түрлі-түрлі жеміс ағаштардың барлығын көшетін шығарамын. Мына істеп жатқан мына сабдалы, жаңғақ істеп жатырмын. Фисташканы міне Құдағыласа еліме көбейтіп жатырмын, тұт егіп жатырмын, алша, алма, бадам барлығын көшетін шығарып жатырмын. Бақтағы ең жас жеміс ағашы пісте, көпшілік фисташки деп атап кеткенден, бағбан оның тұқымын орман қорығындағы аумақтан әдейі әкеліп, баққа жерсіндіруде. Беткейге нәр мына темір ыдыс арқылы барады. Осында жинақталған су түтікшелерді бойлап, әр жеміс ағашының түбіне тамшылатып су жеткізеді. Осындай үнемшілдік пен тиімді тәсілдің арқасында аумағы 200-дік болатын алқап бүгінде жайқалып жеміс беріп тұр. Жайлаубай қарияның мамандығы агроном. Күнде таңертеңнен кешке дейін тынымсыз қимылдап, ағаштар мен бақшаға, жидектерге күтім жасайды. Мамандығым осы болғаннан кейін осыған қызығамыз. Әрі денсаулыққа пайдалы, әрі жейтін нанның киімін шығып тұрады. Осы еңбегінің арқасынан. Бағбан біраз жылдан бері әкімдіктен жер сұрап жүр. Игерусіз қалған аймақ болса, оны да жайқалтып көгертуге қажырым мен қайратым жетеді дейді. Бірақ қанша арызданғанымен қалауын ала алмай ақ қойды. Сельхоз жер қарастырмаған. Тек қана бизнес жерлер, сол аукционды шығарамыз биыл. Конкурспен аукционмен сатып алады жер тек қана. Бірақ мақсаты бизнес болады. Жасыл желекті бау-бақша бағбанның меншігіндегі жер емес. Соған қарамастан, оны баққа айналдырғаным кейінгі ұрпақ саялайтын жер болғанын қаладым дейді ол. Жайлаубай Қалмырзаев кезінде Өзбекстанда да 2 гектар жерді 100 алқабына айналдырып, көптің алғысын алғаны бар. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент.